амысыздар, жаны жомарт, жүрегі кең, еңсесі биік, қонақжай әсем астанамыздың көрермендері. Кеш шара құрметті ханымдар мен мырзалар. Бүгінгі елорданың төрінде Мұхтар Шахановтың Астананың 20 жылдығы құрметіне өтіп отырған Наурыз парасатты атты халықаралық ән мен жыр кешіне қош келдіңіздер. Мұхтар Шаханов есімі Біріккен ұлттар ұйымының алтын кітабына жазылған. Қазақстанның халық жазушысы, Қырғызстанның халық ақыны, Нобельдің алтын медалінің, Америкадағы Калифорния индустрия ғылым академиясының, Альберт Эйнштейн алтын медалінің, мұсылман әлемінің ең жоғарғы сыйлығын алған. Әлемнің 60-қа жуық мемлекеттерінен 120-дан астам сыйлықтың иесі, 22 мемлекеттің ғылым докторы, профессоры, академигі. Осы кештің өтуіне зор қолғабыс тигізіп, мұрындық болған Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы атынан құттықтау хатты оқып беруге рұқсат етіңіздер. Құрметті Мұхтар аға, сізді жаңару мен түлеудің достық пен ынтымақ мерекесі Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Халқымыздың әл-ауқатын жақсартуға, елімізді өркендетуге бағытталған алқымды шараларды жүзеге асырудағы қажырлы қызметіңіз әрдайым табысты болсын. Еңбекте толағай табыстарға, мақсатты биік шыңдарға жете беріңіз. Жеке өміріңізге бақыт, отбасыңызға амандық, шаңырағыңызға шаттық пен береке тілеймін. Ізгі ниетпен мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы. Бұл кештің бұрынғы кештерден ерекшелігі мынада. Кеште орындалатын әндердің сөзін де, әуенін де тек Мұхтар Шаханов жазған. Өздеріңізге белгілі, Мұхтар Шаханов бүкіл қазақ айтып жүрген көптеген әндердің сөзін жазған ақын. Бірақ оның сазгерлігі өзгеше дүние. Кезінде Мұхтар ағаның аға досы Шәмші Қалдаяқовтың Әбілхат Еспаевқа, егер Шаханов ақындығын қоя тұрып тек ән шығарумен айналысса, екеумізді де жарты жолда қалдыру мүмкін деп әзілдегені тегін емес. Сондықтан бүгінгі кеште тек Мұхтар Шахановтың өзі жазған әндер ғана орындалады. Барда келген жоқ мұнда маған Далаң анау талдырған құс қанатын Бабаң анау кеңдігін бұлдамаған Жылдар қалып жылдардан оза делес Ана
Шахановтың бүгінгі кеші халықаралық сипат алып отыр. Моңғол Халық Республикасының тұңғыш ғарышкері Жүгдердемедиин Гуракча Шахановтың бүгінгі кешіне де қатысу үшін арнайы Улан-Батордан ұшып келіп отыр. Құрметті қонағымыз Гуракча мырзаға сөз берелік. Добрый вечер. Қайырлы кеш, қадірлі достар. Я Мұхтар Шаханов. Знаю. Мен Мұхтар Шахановпен бұрыннан бері таныспын. Наше знакомство началось где-то в начале 80-х годов. Біздің таныстығымыз сонау 80-ші жылдардың басында басталды. 81-ші жылы мен кеңес космонавтарымен бірге Союз 39 ғарыш кемесімен космосқа ұшқан болатынмын. Ғарыш сапарымнан соң кездесулер көп болды. На одном из встреч кездесулердің бірінде журналистер былай деп сұрады. Кеңес ақын жазушыларынан кімдерді білесіз, кімдерді оқисыз деді. Я тогда назвал, мне сейчас кажется, три фамилии. Мен Шыңғыс Айтматов, Расул Гамзатов және Мұхтар Шаханов дедім. Мұхтар Шаханов. Сегодняшний день для меня праздник. Бүгін мен үшін үш бірдей қуаныштың қатар келген күні. Дело в том, что вот 22 марта 81 года. Біріншіден 22 наурыз күні мен Байқоңырдан ғарышқа ұштым. В космос. И 22 марта каждый год отмечается. Екіншіден 22 наурызда көктемнің керемет мейрамы Наурыз тойланады. И третьих, сегодня мы отмечаем. Үшіншіден Мұхтар Шахановтың шығармашылық кеші. Творческим вечером Мұхтара Шаханова. Но Казахстан, казахский народ. Қазақстан қазақ халқы мен үшін жақын. Моңғол мен қазақ көшпелі халық. Біздің өмір салтымыз ұқсас. Наш образ жизни очень схожий. Я вас всех поздравляю. Мен сіздерді Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Жақын досым Мұхтар Шахановқа үлкен шығармашылық табыс, ұзақ өмір, мықты денсаулық, береке тілеймін. Адамзаттың Айтматов атанған жер шарындағы ең танымал жазушы Шыңғыс Айтматовтың 90 жылдығы үлкен көлемде аталып өтпек. Мұхтар Шаханов пен Шыңғыс Айтматовтың достығы күллі әлемге әйгілі. Ол екеуі бірлесіп жазған Құз басындағы аңшының зары атты кітабы әлемнің барлық басты тілдеріне аударылды. 2016 жылы Қытай Халық Республикасының Шанхай қаласында 150-ге жуық мемлекет өкілдері қатысқан кітап жәрмеңкесінде бұл шығарма 21-ші ғасырдың ең озық парасатты кітабы деп бағаланды. Енді Мұхтар Шахановтың аға досы Шыңғыс Айтматовқа арнап жазған «Ерлер достық» әнін тыңдаңыздар.
Александриядан кейінгі ең үлкен кітапқана Отырар қаласында еді. Ғажайып кітапқананың өзіне сай оқырмандары болатыны да заңдылық емес пе? Дерек көздеріне сүйенелік. Егер бүгінгі таңда Отырарда он шақты ғалым ғана бой көрсетсе, ол кезеңде даңқы жер жарған ұлы қалада 1100-ден астам қуатты ғалымдар шоғыры салтанат құрыпты. Сол топ ішінен біздің білетініміз жалғыз Әбу Нәсір әл-Фараби ғана. Әбу Нәсір бабамыздан өзге Отырарда 30 әл-Фараби ғұмыр кешкенін, олардың арасында астрономия, физика, математика саласында әлемдік деңгейде жаңалық ашқан ұлы тұлғалар болғанын және ол бабаларын қазақ жеріндегі бүгінгі ұрпақтары мүлде білмейтінін ұғыну қандай өкінішті. Егер адам тағдырындағы ең шуақты шұғыла рухани парасат екенін ескерсек, қарын мүдесі ғана алға шыққан бүгінгі кезеңде бәрімізді Отырар кітапханасының ұлы рухани парасаты жебесін деп тілек етелік. Жасырылған
ханның атағы. Пенделіктің ізгілікке шабуылы біткен жоқ. Зұлымдықты мадақтау да зұлымдыққа жатады. Жасырылған дара тұлға бабалардан ұшқыр ойы санасы ұяттыны толғандырған қанаттыны заңғар қылған күллі әлемді таңғалдырған рухың мен қолда бәзді отырардың ұлы кітап қанасы құмға сіңген зор парасат дастаны басты мақсат фарабилер биігіне талпыну рухы жоқ білімдіден қоғам шаршай бастады қиялды жандап тынбаймыз қоштың қоштан
ғажатын сенден көрдім. Сенден көрсем қандай жат өмендірмін. Ем ардағым бардығы әділетсіз, и көп үзді бақтысыз дегендерді. Мұхтар Шахановтың сиясы кеппеген, өз жақындарын мадақтау ерсі көрінсе де, әкем Шахан мен нағашым Ысқақ ақындағы жыр атты өлеңі. Сахнада Қарағанды қаласынан келген ақынның жанкері Айтуған Рысалдин. Қарсы алыңыздар. Әкем менің заманына өзгеше көз тастаған, дін мен сүйреп бағыналға, тазалығы жағынан да арын туғып көтеретін боптым мүлде басқа адам. Бірнеше күн оқылатын құпиялы, қарымды, бастан аяқ жатқа білген ұлы Құран кәрімді. Кеңес кезі 1930 жылдары атеизм алға шығып, оны жеңіс ордасы ғып кінәләді сан мың ұлттық мұсылмандық тұлғаны. Мұсылмандық дін мүддесі алқымынан байланды, құдайсыздар топты бөрбіп ашты дінге майданды. Әкемнің де діншілдігін зор қылмысқа балапты. Отырарда түрме болмай, ізгілікке бір сәтте ірге қонбай, есігіне құлып салып қомақты Түркістанның атеистік түрмесіне қамапты. Әкем Құран құпиясын терең сезген қалпымен, Құрандағы бір аяттың күшін ашу парқымен, ол аятты еткен соң ба әділдіктің құралы ертесіне есіктегі құлып ашық тұрады. Кім құлыпты ашқан адам? Күзетшілер таңданып, бір-біріне кінә қойып, өкпелесіп, шамданып, есікке кеп екі құлып салады. Ал таңертең қос құлыпта қайта ашылып қалады. Ешкім жоқта құлып ашылды. Қайдан шыққан күштілік? Келер күні есікке әкеп салады олар үш құлып. Әкем бей жай қалып менен отырады бөлмеде. Екі үш адам күзетсе де жан жуытпай көлденең тағы үш құлып ашылады. Бәрі аң-таң боп таңдана тосылады. Ең соңында толғандырып құпиялар тасқыны әкемді кеп құшақтайды. Сол түрменің бастығы: кешіріңіз, заманға сай атеист боп қалсам да ой санамды салдыңыз сіз сарсанға. Сіз жатқайтар Құранның зор құдіретін енді ұқтым. Енді ішінде қала алмаймын атеистік белдіктің, деп бастығы түрменің игілікті ойға еніп біргерім әкешімді босатып ап қамаудан және рухсыз атеистік талаудан туған жері Отырарға өз апарып салыпты сүйсіндіріп ауылдағы халықты. Иә, адамнан үміт сенім сөнген бе? Көп жыл кейін мен дүниеге келгенде анам дертіп бір арбаға тиеп алып бесікті әкем сонау Отырардан Қасқасуға көшіпті. Өскен деген күйеуімен бір көрбіткен мұратын Қасқасуда Ізет атты жалғыз әпкем тұратын. Ол жоқшылық кезең еді қасаңдау. Олардың да күн көрісі болыпты тым нашарлау. Намысты адам өз соңынан аяныш ой ертеме. Менің әкем қыр басынан қазып үлкен жер төле. Күн кешсек те сұрықсыз көп жыл бойы сонда тұрыппыз.
Мен 5 жасқа толғанда ұлттың дара мақтаны боп жігер қосқан талғамға ешкімнен де жеңілмес жақсатымен күш өнерін ардақтау мақсатымен жігер сізге жігер жалғап ерікті күш атасы қажымұқан қасқа суға келіпті. Қартайғанда баспалуанның салмағытым артқан ба, қасқа суда сайыр дөлшер таразыға тартқанда ол 215 кило болыпты. Ол дәкемнің құраншылдық қасиетіне зор баға бергендіктен, дін күшіне ерекше сенгендіктен жер түлеге бет бұрыпты, отырып атарбаға. Нақ сол күні кеш құрым, басын қойып, маған сауын еткен жалғыз ешкінің қажымұқанды әкем қонақ етіпті. Көйлек шешіп, палуан өзін ыстық күннен қорғаштап, жатқан кезде жан бастап, нән қарыны дастарханның жартысына ап кетіпті. Беске толған тентекпін ғой, отырам ба құрғарап, ыйығына шығып алып, теуіппін мен сырғанақ. Тілегінен кеттім әлде, кетпедіме қателік, мына ұлың палуан болсын, депті мені көтеріп. Алыс жүру міндет қой жалғандықтан, шынымды айтсам, өз басым палуандықтан, ең төменнен санағанда бірінші орнап жүрдім. Егер біреу түртік балса, құлауға да шақ жүрдім. Бірде Шәмші Қалдаяқов ұзақ есте тұрардай, жер түлеге қарап тұрып, пікір айтты мынандай. Күш атасы қажымұқанның ой санасы кемел ғой. Заманда талпынады біреу айға, біреу сайға. Саған інім күш атасы болу қайда? Ол өзіңді рухани палуан болсын деген ғой. Иә, рухани палуан болу арман еткен өрісім. Соған жетсем, одан артық бақыт болмас мен үшін. Қасқа суда әкем ылғи отырғызып алдына, менің сәби түйсігімді таңғыла, Шыңғыс ханның отырарға шабуылын, оған қарсы Қайырхан әскерінің күрескенін, зорлық пен әділдіктің алтай бойы тірескенін, алға тартар адамзаттық санаменен зейінді отырарда Александрия қаласынан кейінгі әлемдегі ең үлкен кітапхана болғанын, және онда ғаламда жоқ құпиялы қорларын жойылып кетпесін деп жер астына тықтырғанын, отырарлықтардың шындығы үшін аянбай тік тұрғанын айта жүрер қарсылас пен досқа, отырарда Әбу Насыр әл Фарабиден басқа 30 әл Фараби ғұмыр кешкенін, олар рух теңізінде түйсік сана ескегін өзгешесіп күллі әлемге жаңаша ой салғанын, әр олардың әлі күнге ескерусіз қалғанын. Туған жерге құлшынысы қалмасын деп оянбай, отырардың мазмұн мәні іргелі сан тарихын күрделі, әкем маған қайта-қайта береді ғым баяндай, ал мен тыңдап бас изеймін үркек әлсіз қояндай. Тарих тұрсын алғысап та заңдылық бұл. Мен 9-ға толған шақта санам егіп отырардың мұң тарихын топтанды, әкем марқұм о дүниеге аттанды. Мен қолыма қалам алған кезімнен Шыңғыс ханның отырардың ұлы даңқын Шыңғыс ханнан езілген жазбақ болдым. Ал кейіннен күл әлемді шулатқан, Шыңғыс ханшыл адамдарды өкіндіре тулатқан бір роман жазғандығым сан тармақ сан көшелі, сәби кезде әкем айтқан әңгіменің әсері. Мен әкемнен айырылған соң, қанатымнан қайырылған соң, туыс бауыр жаннан өзге қасіретіңді сезергім. Шығармаған даңқын өрге Шымкентке тым жақын жерде сайрамдағы бадам аулы, бадам атты өзеннің жағасында тұратын, жұрттың таным түйсігіне ерекше бой бұратын, басу үшін көңіліміздің мұң қоршаған даласын біз дауылына алып кетті ысқа қатты нағашым.
Жас болсам да зор қиындық тұрақ депті басымда. Тым аурушаң анам әрең ғұмыр кешті қасымда. Ал нағашым алған беттен қайтпайтұғын нар еді. Мынадай бір өзгермейтін ұстанымы бар еді. Мейлі бай бол, мейлі өзіңді қинаса да тапшылық, әр күн сайын кем дегенде бір адамға жасау керек жақсылық. Ауылдағы біреу мұңлы қиындыққа тап болса, сөнбесін деп бағынан күн, ол сол үйден табылатын әлгі адамның ризалығы таңдай күліп атқанша. Иә, нағашым мейірімсізге қарайтұғын арлана, мүгедекке кембағалға ғұмыр кешкен зарлана, жомарттығын арындатып, әр ай сайын малын сатып, қарасатын ауылдағы жалғыз адам сол ғана. Дархандығы секілдеді жас ұрпаққа жолдама. Жұрт мұң үшін тек өзіне сала беріп салмақты, өмірінің ақырында тіпті түгі қалмапты. Өз күрделі ғұмырымда мұндай адам көрмеппін. Оған сені арқылы мен рухымды өрлеттім. Егер маған жолықпаса осы даран ағашым, ұғар медім көзсіз дархан жомарттықтың бағасын. Ол болмаса қарсы шықпай ұлтты тепкен асауға, талпынбас ем рухтыға бір жақсылық жасауға. Ол болмаса тайсалмастан күресер мем ұлттық мүдде тіл үшін. Ол болмаса бір жағымпаз жанатаны білес пе, қазіргідей шықпас дедім шындық үшін күреске. Сол ерекше даратылға мен үшін тым қымбатты. Тіршілікпен қоштасарда маған былай тіл қатты. Ал, қарағым, перзент болдың санатты. Ақындығың ойландырды алыш ақын алапты. Әлі күнге сен аузыңа алған жоқсың арақты. Жұрттың көбі ішкіліксіз күн кешпейтін заманда сен өзгеше бағыт беріп қоғамға, сенімімді келер күнге жалғасаң қалай болмақ, ішкілікті мүлде аузың алмасаң. Бөтті дедім мен қызынып, басқарына мен самғаймын, тіршілікте ішкілікті мүлде аузым алмаймын. Қаншама үлкен ішкіштермен табақтас боп жүрсем де, әр олармен сырласам да, шаттансам да, күлсем де, мен уәдемді орындадым. Келді атама тең болғым. Ұлт пен рух пішіндегі, замандастар ішіндегі, араққа ерін тигізбеген жалғыз ақын мен болдым. Ғұмырымда арақ бұзған тағдырларды көп көрдім. Әр күн сайын мен арақты, арақ мені жек көрді. Жиын тойда өрік алма шырынымен шектелдім. Нағашымның талабына сай қозғалды өткен күн. Міне, осындай адам еді әкем және нағашым. Біздің дәуір ондайлардың сезбесе де бағасын, шықса далдан мейлі қандай қарсылықтың қамалы, ол екеуі маған екі дарашың боп қалады. Түркістаным, бабалардың қалғымайтын көзінде, ардақтасың, қара күшке жеңілмеген сезімде. Сені танып, білмегеннің даңқы биік жан. Сырғатынан сорлаған
Тағдыр сені маған жолықтырды қайдан? Өміріме нұрлы көктем болып кірдің айнан. Бір сәтке де босай алмай өзің жайлы ойдан. Жүрегімде басталды бір майдан. Сен гүлім, махамбеттің жырым, тудырған ұлы өлкені. Аямашы құрбыңнан көркемі, жүрегіңнің бар нұры. Жанарыңда сенің жатыр екен менің. Жатыр екен менің.
Жастық шағымыздай қанатын кең жайып, барадағы бабамыздың ер көзені жайып, өр теңізге бағыт ұстап жағада тұр кеме. Кешігем деп ойламайсың неге? Махамбеттің жырын тудырған ұлы өлкенің, аямашы құрбыңнан көргенің, жүрегіңнің бар нұрын, жанарыңда сенің жатыр екен менің тағдырым, жанарыңда сенің жатыр екен менің қырқасы мен белі. Бұл алыста қолын бұлғап тұр махаббат елі. Желкеніңді пенделіктің билемесін желі. Бір жоғалтсаң таба алмайсың мені. Трекен менің қайда жүрсем да
қалайша жүрегіме ойламадың. Өзіңмен бірге талай тойға бардым. Мен саған ғашық едім, амалым не? Сен мені бақытым деп ойламадың. Мен саған ғашық едім, амалым не? Сен мені бақытым деп ойламадың. Сезбедің, ұғалмадың сырларымды. Өзіңе арнап жазған жырларымды. Сезбедің ұзақ түндер сен ойлап мен. Сырдыңда терезеңнің тұрғанымды. Сезбедің ұзақ түндер сен ойлап мен. Сырдыңда терезеңнің тұрғанымды. Қайтейін сен ажарсыз еттің мені. Сол жазда жиделерде көп гүлдеді. Сол жазда көрші ауылдан баласынан. Мәңгіге айырбаста еттің мені. Жазда көрші ауылдың баласына. Мәңгіге айырбаста кеттің мені. Өзгертті жылдар солай шешіміңді. Сүйген жан әрқашанда кешірімді. Мен қалай ұмытайын жүрегіме. Өшпестей жазып кеттің есіміңді. Мен қалай ұмытайын жүрегіме. Өшпестей жазып кеттік есіміңді. Елімізде ру-руға, ата-атаға бөліну, бар қазақты біріктірер тұтастықтан жеріну, ортақ ұлттық мүдделерден тасалану шегіну, бір жағынан ата-дәстүр қамқор боп көріну, шын мәнінде тек туыстық мазмұнына телену, ел бірлігін жояр жеке топ күшіне берілу. Қай кезде де ұлт мүддесі тұтастықпен алғасқан, ата жаудан бүкіл қазақ тек бірлесіп қорғасқан. Халқымызға даң сыйлады ортағылы тұлғалар. Тұлға кетсе ұлтқа шыншы сеніммені кім қарар? Қазір жұртқа ұлы тұлға рулардың басшысы Тіптабай Махамбет те секілді оның қосшысы. Міне қандай бағыт түзге рушылдық сезімдер. Елдің мұңын бір ойлаудан олар айқын безінген. Өлімде де өзгелерден дербестігін сезіне. Әрбір ру жеке бейт салып алған өзіне. Қайда барсаң руластар бір-бірімен жарысқан. Рулық өрескерткіштер қол созып тұр алыстан. Қандастар қосылайтып қан үшін құмардан. Кейбір ру өзін арнап әнұранда шығарған. Рушылдық неге қазір көп қазақ қанайды? Жолыққан жан неге алдымен руыңды сұрайды? Әр адамға ата тегін білу парыз десек те, одан өрбір пенделікті қоспаппыз біз есепке. Енді қайттік,
рушылдық таңғы жайып күш алды. Жалпыға ортақ істер тізесінен тұсалды. Рухшылдық, бұл кезеңде қамқорың ба, қасың ба? Бәрімізге есеп берер кезең келді ғасырға. Құнымыз не? Еліміздің ертеңіне сенбесек, ұлт тұсақтау мүмкін емес. Рухшылдықты жеңбесек. Бабам менен бабам дос болгон, бул туугандык сан миң жылдап коштолгон. Атам менен атам дос болгон, коштошордо карегине жаш толгон. Эч кандай күч ала албаган тартып, эч бир байлык ала албаган сатып, сезимдер бар бул билеген бакыт. Тагдыр бизди бөлбөйт, эл биз эгиз төлдөй. Ким бар жакын сенде манастын эли, кучагың ал мени борум. Казак кыргыз эки көз болсо, ала тортодогу бизге кез болсо, салт кылганбыз дайым бирге туруну. Эч кандай күч ала албаган тартып, эч бир байлык ала албаган сатып, сезимдер бар бул не деген бакыт. Тагдыр бизди бөлбөй, эл биз эгиз төлдөй. Ким бар жакын сендей борум. Улу кыргыз жерим, эр манастын эли, кучагың ал мени толорго. Сыймык менен карай берет казагым. Эч кандай күч ала албаган тартып, эч бир байлык ала албаган сатып, сезимдер бар бул не деген бакыт. Тагдыр бизди бөлбөй, эл биз эгиз төлдөй. Ким бар жакын сендей борум. Улу кыргыз жерим, эр манастын эли, кучагың ал мени борум. Кезінде қырғыз жерінде сән құрған әзіл төрінде Ешімп деген аудан басшысы болыпты. Оған өзгеше бір құрмет қоныпты.
пейіліне жол ашқан қырғыздың жомарт қадамдары, ауылдың ақ көңіл дархан адамдары қой сойып, Ешімпті шақыра беріпті. Қойдың көп сойылуын Ешімп ыңғайсыз көріпті. Сондықтан ел арасына жеткізу үшін ақ көңіл жұрт санасына Ешімп мүлде ет жемейді екен, етті көп жеген үйге беттемейді екен деген әңгіме таратып, ел ықыласын басқа жаққа қаратып, құбыжық көрсетіп, етті мүлде тек етті жеп алады екен үйінде жасырын түрде. Сөйтіп ауданның тау мен даласында бірте-бірте бүкіл қырғыз арасында оны ет жемес Ешімп деп атапты. Еленіп тосылай ешкімде жоқ атақты. Ешімп көз жұмған соң оның кәсіпкер ұлы секілденбей күнделік кәсіптің құлы қала шетінен үй салыпты тамаша. Үйдің сыртқы көрінісі іші мүлде жаңаша. Мұндай үйді бұрын ешкім көрген емес. Қаладан ел қарайтын таңданып 15-20 тонналық нән тастардың төбесінен су ағыза қалаған. Тасқасынан бой көтерген алма өрік бауы, үй маңынан сән құрғандай қырғыз алатауы. Ойда жоқта Ешіміптің сол кәсіпкер баласы Айтматов екеумізді әй бұл қызыққа қараш, әлгіне сыйлы қонақ ретінде шақырды. Ұзын үстел жиегінде бізге қарап құрметпен бір кездері ет жемеуді үлгеткен Ешімптің перзенттері туыстары отырды. Бәрі тамақ жей бастады, көңілім сәл-пәл толқыды. Өйткені мен сол күні байланысты асқазанға мұңлы сырқат түскенге дәрігерден тапсырма алғам бір күн тамақ ішпеуге. Ал Айтматов етке қарап нән астауға үлген жұртқы істірте былай деді мені түртіп бүйірден. Біздің елде ет жемейтін, қой сойып ет бергенге өкпелейтін, ел мұңына санасы керең, есер соқтау бастық бопты ет жемес Ешімп деген. Жұрт көзінше еттен осылай кек алады екен, бірақ үйінде етті жасырын түрде жеп алады екен. Мұхтар, етке қол салмайсың немене? Сенің дәлде ет жемес Ешімп болғың келе ме? О, сұмдығай, Ешімптің перзенттері бауырлары кенет тайқып түскендей боп сауырлары аң-таң күйде қалдынсыз. Ой тынысы тарылғандай Шыңғыс сөзі әсер етті, нақ бір бомба жарылғандай. Болды бәрі жараланғандай жүрегінен. Мен кенет Айтматовтың қатты шымшып білегінен сыбырладым. Ей, мынау сол Ешімптің баласының үйі ғой. Ей, мынау үстел солардың бізге көрсеткен сыйы ғой. Айтматов не істерін білмей толқып таң қалды. Сол кезде мен құтқармақ боп шыншыл аңқау заңғарды шіке дедім. Жұртқа істірте кейді әзілмен мұң тастар. Әр адамда болады ғой әзіл құмар құрдастар. Айдан анық көрініп тұр мұның түпкі мекені, бұл Ешімп құрдасының әзіл сөз екені. Егер Ешімп есер соқ болса, оны ешкім ұқпас ет, мынадай өр жігіттерді тәрбиелеп шықпас ет. Ендеше оның перзент сүйген даңқы көкте шалықсын, мәселетіп мұны басты, көтерелік мұна тосты, сол Ешімп ағамыздың осы өзгеше парық үшін. Айтматов сөзінен соң көңіл күйі қаңырап, қалған жандар ерекше бір сипат қанып жадырап, жаңа тілек арнасына бұрылып мен нұсқаған кезекпенен бізге келіп соғыстырды стакан. Оқыс әзіл алаулы ғой, кейде ыстық оттан да. Біз Айтматов екеуміз қайтып бара жатқанда, ұяламын кейістен сырт қалғаным үшін, менің ыңғайсыз шатасудан құтқарғаның үшін, қорғағаның үшін, ой санамды аңғалдықтан мыңғыған зор құрметпен саған досым алғыс айтам 1000 грамм. Жалғастыра бер осылай мені қорғау жолыңды деп Айтматов әзілменен қатты қысты қолымды. Thank you.
бірінші адаммен қоштастым, жолық бастай мәңгілік. Қанша жарқын пішінде елестетем көктемді, адалдығым үшінде мені біреу, мені біреу жек көрді. Ғұмырым күріспен өтеді ме, үміт пен сенімнің жетегінде. Өзіңсіз жұбаныш табамын ба, ғашықсыз сезімдер заманында. Әр таңым сен ойлап атқан, бірлікті етсін деп мақтан. Туған ел қондырды атқа мені, өсек боп маздаған оттан. Сатқындық көздеген оқтан, Тәңірім сақта мені. Өсек боп маздаған оттан, сатқындық көздеген оқтан, Тәңірім сақта мені. Сан биікке таңдана, талай күнді батырдым. Көз алдымнан сонда да сен кетпедің ақылдым. Біздер сенген заңғардың даңқына кім жауықты? Шын сүй алма жандардың келешегі, келешегі қауіпті. Ғұмырым күріспен өтеді ме, үміт пен сенімнің жетегінде. Өзіңсіз жұбаныш табамын ба, ғашықсыз сезімдер заманында. Әр таңым сен ойлап атқа, бірлікті етсін деп мақтан. Туған ел қондырды атқа мені, өсек боп маздаған оттан. Сатқындық көздеген оқтан, Тәңірім сақта мені. Өсек боп маздаған оттан, сатқындық көздеген оқтан, Тәңірім сақта мені. Шырқап әндіге баулы пақы терегін, мен сеніммен мәңгіге қоштаспасам деп едім. Қақты күндер қанатын, арман таулы алда тұр. Бірақ саған бара етсін деп мақтан. Туған ел қондырды атқа мені, өсек боп маздаған оттан. Сатқындық көздеген оқтан, Тәңірім сақта мені. Өсек боп маздаған оттан, сатқындық көздеген
деген ноқтан Тәңірім сақта мені. Қан жылдарды күліп тұрып, кет алмайды тағдырым, ұмыттырып ай. Сен вокзалда қалдың бұлға бұрамалыңды, жанарыңнан бір қимастық сыр ұқтырып. Сен вокзалда қалдың бұлға бұрамалыңды, жанарыңнан бір қимастық сыр ұқтырып. Өнерсүйер қауым, қадірлі астаналықтар, ұлағатты кешіміздің ең маңызды, ең қызықты сәті де келіп жетті. Ендіше ұлтымыздың ұлы азаматы, түркі тілдес халықтар арасындағы ең үздік әлем ақыны сыйлығының Нобель алтын медалінің иегері Мұхтар ағаға бәріміз қошемет көрсетіп, сахна төріне шақырсақ. Келіңіз. Құрметті бауырлар, бүгінгі таңда бүкіл әлемде материалдық байлық бірінші орында, спорт бірінші орында, ал адамды адам ететін рухани құндылықтар 50-60 қатарға ысырылып кетті. Бүгінгі кезеңде өте күрделенді. Өйткені біз адамдарды әлсіретіп алдық, олардың рухани құндылықтарын төмендетіп алдық. Міне осы туралы менің мынандай бір өлеңім бар. Өлең құрау ақындықтың көп құрының бір түрі. Тек сол үшін оны ардақтау, жөнсіздеу әм күлкілі. Дәуіріне, билігіне саналған мен алымды, ұлтын сатқан ақындар бар, бірақ жыры дарынды.
ерлігі жоқ, елдігі жоқ, аузы ғана белсенер. Сөзден ісі алшақ жатса, оған қалай елсенер? Неге бүгін ұлт мүддесі науқашындай теңселер? Мұндай шақта ақындық күш тек шындықпен өлшенер. Шындық Кәусар ақындыққа болу керек асыл ән, шындықты айтып Ермахамбет айырылған басынан. Ақындар аз сын сағатта сөзден ісі зорайған, десек тағы Абай қашан жол іздепті оңайдан. Ел ұлт жайлы сырлары мен жыры биік тұрғаны мен ісі үшін мен ісі үшін мен Махамбетті биік қоям Абайдан. Бұл ақындық ұстанымым қалыптасқан талайдан. Шындығы жоқ пенделерді басар уақыт көшкіні, даңққа мойын созғаны мен тұм тұм өлең жазғаны мен шындық өлген ақындардың ақын емес ешбірі. Шындық өлген мінезсіздік болмақ кімнің мақтаны? Қазір барлық салаларды мінезсіздер қаптады. Басшыларға жағымпаздық бұл кезеңде дарақ үш, содан ақын сымақтардың көбі туфли жалағыш. Шыншыл ақын болу деген азаптың ең азабы, сол азапқа төзе білу ғажаптың ең ғажабы. Шол бұралан сезім тура ой тура, жол түскен соң болмас кейін қайтуға. Сүйген адам сезім үшін бақытты, болмайды оны бақытсыз деп айтуға. Сүйген адам сезім үшін бақытты, болмайды оны бақытсыз деп айтуға. Жайлы көп мұңдаудың не орны бар, жандарда бар пәк сезімді қорғылар. Махаббатты үйлену деп ойлайды, құдіреттім қонын білмес сорлылар. Қылмыс жоқ сүймей сен бе
нағыз махаббат дегеніміз шырқау сана биігінде бас қосу және дара талғам қасіреті. Бір шындықты сезіне алмау әр тағдырға салар мұң. Жер бетінде 7 миллиард адам болса, солардың жартысынан астамы әйел, қалғаны еркек емес пе? Соның бәрі шыққандай боп мүлде дара белеске бір-бірімен тағдыр қосып таңы бірге атады. Және оны әрқайсысы махаббат деп жатады. Үйленудің бәріне жұрт махаббат деп қарайды. Тіпті перзент өрбітуді махаббатқа балайды. Адам түгіл қай жануар, қай жәндікте бала жоқ. Оларда тек адамдағы алғыр сезім сана жоқ. Сүйу парқы мүлде бөлек. Сол даңққа кім ие? Ия, махаббат дегеніміз мүлде бөлек дүние. Әр адамға бұны ұғынбай ақындалмас келешек, махаббатты ең биік шын Эвереске теңесек, көбейсе де әлгі өршіңға бағыт алған адамдар неге тым аз сол биіктен бой көрсеткен адамдар? Сезімімен ой кестелер, мазмұн мұңы сәйкес келер, шын махаббат рухсыздықпен, пенделікпен қоштасу. Эвересттей шырқау сана биігінде бас қосу. Заңғар сана биігіне шығар кімнің бағы бар? 10 мың, бәлкім 100 мың жұптан екі шақ жұп табылар. Қара күштер қажысса да сәуле лойға күз алыс. Неге Абайда бес әйел бар? Ал Пушкинді 113 қыз келіншек тұсынан шуақшаса қоршаған. Дон Жуандық емес пе бұл? Аң-таң әлі ел соған. Кезескен жан қуаты мен арайынан жалындар. Пушкин, Абай 500 жылда бірақ туар дарындар. Әркім өзі шыққан таудың биігінен ой керер. Егер олар ақылы мен сезіміне сай келер, жар іздесе рухының аңсау тарту күшімен, және ол жанды таба алмаса 113-тің ішінен, тіпті 13 мың арасынан жолықпаса сыңары, дара талғам түйсік үшін болғаныма кінәлі. Я, ұлы тұлғалар мен ортақ түйсік табарлық, нағыз әйел әр ғасырда саусақпенен санарлық. Наталья Пушкин жары шықпай пенде шеңберден, жұрттан асқан сұлулығы әлсіздікке жол берген. Күйеуі оның мәңгі тірі қалып қойды өлгенмен. Ал ол өзі басқа жерде басқа еркекпен жерленген. Талғам күшін амалсыздан тек үмітке нанғыздық. Рух сана жалғыздығы ең азапты жалғыздық. Жары өрлер заңғар шыңға ілікпеуіне тырыспау, тырыспаудың бас себебі рухтауда туыспау. Дәл осыдан басталады ұғыспау мен шығыспау, шығыспаған түйсіктердің тағдыр талқы құныстау. Бір қосу бір ғұмыр заңы, заңғасы емес талғам бар. Өр талғамның жолында өлді не бір шырқау армандар. Ғашықтарда азап нұрын болашақтан күткен әз, содан көзі тірісінде бақытты адам тіптен әз. Дара талғам, ол да қайғы, тең күш іздеп алаңдау. Мың әйелдің арасынан өз сыңарын табалмау. Және мұның өкініші жанды қалай өртемес, әр тағдырға оны ғынар кезен келер ертегеш. Пушкин, Абай тектестердің жылағаны жылаған, рух сана биігінен қол созғанша бір адам. Ойанғандай тұра бердің ай.
жанары. Мұңға батып мөлдірейді ай. Жібек орамалы желмен ойнап желбірейді ай. Неге, неге кеш жолықтың маған арманы? Қош болың кәр толға, үзгі үміттің қадам өлмес ай. Қыран қонған шыңға, ылғи бақыт қона бермес ай. Мен бұрын өркениеттің адасуы және жазагер зады космоформуласы деген екі роман жазған, өлеңмен жазылған. Сол бір романның өзінде 30-40 романдардың оқиғасы сығымдап берілген. ЮНЕСКО сол шығармаларды екі рет қарады. ЮНЕСКО өзінің тағдырында өзінің бүкіл өмірінде бірде бір көз тұрақында қарамаған екен, мені ғана қарады. Сөйтіп менің поэзиямды әлемдік поэзияның осы замандық ең биігі деп таныды. Ал енді сол романда бір қызық оқиғалар көрсетеді. Соның ішінде мынандай бір оқиға бар. Қарсы пікір айтылса да сан тараптан, жер бетінде ұлт пен тілді Құдай ғана жаратқан. Болса дағы жан жағында жағымпаз бен қосшы көп, тіл мен ұлтты жасай алған әлемде бір басшы жоқ. Мұсылмандық діннің парқын жеткізер зор сенімге мынадай бір болды оқиға Англия жерінде. Бір адамның зор дауымен және билік қолдауымен қаладағы мұсылманша мешіт мүлдем жабылған. Неге-неге ел ойланды, толған дәрі тамсана, ал мешітте микрофон мен үнтаспа жоқ болса да, намаз уақыты келген кезде жұрттың бәрін таң қылып, азан даусы естіледі бар қалаға жаңғырып. Таң ғажайып оқиғаны бұған дейін кім көрген? Содан кейін көп христиан мұсылманша дінгенген. Шетке сырып тілге дінге қарсыларды өркеуде, мұсылмандық діннің даңқы күллі әлемде өрлеуде. Шындық барғы биік ұшып, ұрықсызға ес берсін. Мейлі ол күш біреуге ерте, ал біреуге кеш келсін. Дінде, тілде ұлт намысы еңірі. Бірақ тілге, ұлтқа қарсы шыққандардың өмірі қасіретпен бітетінін әрбір адам ескерсін. Өзгермейтін заңына бір бетінді, қай кезде де туған тілің туған анаң секілді.
жаның қиған бол жерде. Ұлтсыздан ұзаманындай, тілің арық табанында, көмістік бар қадамында, рухыңды басып кетті қары. Болғанымен дарындары табанды, туған жерін сүймей тұрып сүймек емес ғаламды. Өз ғананың мазмұнына мерейіне торқұрар, алды менен өз анасын сүй алмаған сорлылар. Ұлтсыздан ұзаманындай, тілің арық табанында, көмістік бар қадамында, рухыңды басып кетті қарын. Тіліңді жоғалтсаң, тіліңді жоғалтсаң, жоғалтасың, жоғалтасың бәрін. Тіліңді жоғалтсаң, тіліңді жоғалтсаң, жоғалтасың, жоғалтасың бәрін. Жібереме алтынға, кім қалады сол алтынға сатылмайтын қалпында. Жалғандық бар ұлтсыздардың беделі мен даңқында, ана тілін сыйламаған сыйламайды халқында. Ұлтсыздан ұзаманы бар қадамында, рухыңды басып кетті қарын. Тіліңді жоғалтсаң, тіліңді жоғалтсаң, жоғалтасың, жоғалтасың бәрін. Тіліңді жоғалтсаң, тіліңді жоғалтсаң, жоғалтасың, жоғалтасың бәрін.